Erkin arkadaşımızı dinliyoruz. Buyurun әркімбек саламатсыздар ма құрметті әріптестер және де біздің каналымызды және де бұл конференцияға қатысып тыңдайтын қонақтар болса барлықтарыңызға сәлем жолдаймын бүгінгі тақырыбымыз қазақстандағы шаруашылығы мал, шаруашылы, мал шаруашылығы өнімдерінің саудасы бұл тақырыпты жіктеп айтпас бұрын мен жалпы ортақ бір мәліметтер кіріспе беріп өтейін қазақстан өзінің жер көлемі жағынан мал шаруашылығын және де ауыл шаруашылығын соның ішінде мал шаруашылығын жүргізуге өте бір қолайлы географияда орналасқан солтүстік және оңтүстік аймақтарындағы ауа райының жаз уақыттарында қолайсыз болуына қарамастан өте жақсы мал шаруашылығын дамытуды жүзеге асырған тіпті кеңес одағының кезінде де қазақстанның мал шаруашылығын соның ішінде ет өнімдерін өндіру қайта өңдеуде қазақстанның ө, мықты мықты жетістіктері алдыға шыққан өте жақсы оң цифрлары болып отырған ә, мәселен ә, айтып өтетін болсақ қазіргі уақытта қазақстан тәуелсіздік алғаннан, ә, алғаннан кейін тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында Ә, мал шаруашылығын экспорттауында өте ө, бұрынғы ресейден ә, кеңес одағынан қалған мұраны өте жақсы пайдаланғаныменен ә, кейіннен қайта құру құлдырау жылдарында қайта құру жылдарында қазақстанда біршама бұл салада үлкен мәселелер туындады ә, қазақстанның жекешелендіру мәселесінде бұл ә, мәселе ә, бұл салада өте қолайсыз келді ә, түрлі кооперативтерге бірігу мәселесінде қазақстан басқа мемлекеттер сияқты мәселені алған кезде белоруссия сияқты мемлекеттеге қараған кезде бұл салада өте бір сәтсіз қадамдар жасады деп айтсақ болады 90-95 жылдары ал одан кейінге келіп 2000 мыңыншы жылдары мемлекеттік түрлі бағдарламалар жасалып қазақстанға мал шаруашылығын асылдандыру қазақстанның ішкі сұранысын өзінің қанағаттандыру мәселесі бойынша да көптеген жұмыстар жүргізіліп оның барлығы рет ретімен шешіліп отырды соңғы жылдарда оның жемісі осы соңғы уақыттарда көріле бастады экспорт саласында да қазақстан әлемдік ә... нарықта өзінің брендін қалыптастырып келе жатыр та экспортты тарату экспортқа шығару мәселесінде қазақстанның алдында негізгі екі мәселенің бірі тұр ол отбасылық ә, субсидия қарастыру мәселесі ә, жақсы қалыптаспай қалыптасқанның өзінде де дамымай келе жатыр екіншісі де инфрақұрылым және де ә, ә, жайылымдық жерлердің ә, ә, дұрыс қолданылмауы қазақстанда жердің өзінің көп болуына қарамастан жайылымдық жерлер өте қолайсыз қарастырылып отыр мәселен ауылдақ жерлерде мал шаруашылығын дамытуға қазірдің өзінде жақсы жағдайдың қалыптаспағаны және де соның дамутуға механизмдердің дұрыс жұмыс жасамай жатқанын көруімізге болады сонымен қатар қазақстандағы тасымалдау мәселесі де ол үлкен мәселе ө, тудырып тұр Темір теміржол арқылы әуе жолдары арқылы тасымалдауда оның халықаралық стандартқа сай ө, жеткізуде ә, ө, әлемдік стандарттағы мұздатылған мұзатылған еттердің жеткізілуінде бізде біршама кемшіліктер бар содан соң да мәселен канада уругвай австралия сияқты елдерден мәселен біз еттерді ә, тасып отырмыз олардың еттері бұзылмай жетеді ал біздікі ондай қашықтықта жеткізудің мәселесі әлі дұрыс шешілмей отыр оның тағы бір мәселесі ә, экспортқа шығарудағы аэропорттардағы ұшақтардың әлі де бізде жүк ұшақтарының қалыптаспауы осы ауыл шаруашылық өнімдерінің ілгері жылжуына өз кедергісін келтіріп отыр дегенмен де ішкі сұранысты өтеуге байланысты қазақстанда біршама жақсы жұмыстар атқарылып қолға алынып оның барлығы сәтті жүзеге асып келе жатыр кейбір жылдарында түрлі кедергілерге қарамастан ішкі мәселен сиыр етіменен жылқы етімен қой етімен қазақстан ішкі нарықты ішкі сұранысты өтеуге өзіндік потенциалы бар мемлекетке айналды жаңа алдында да айтып өткендей отбасы бизнесі яғни ауылдық жерлердегі отбасылық жекелеген адамдардың мал шаруашылығын мал басын арттыруына аса бір жағдай жасалғанның өзінде де оларға бір құрылымдық инфрақұрылымдық жағынан жағдайлардың толық болмайватқанын көруімізге болады алдағы жылдарда қазақстандағы ауыл шаруашылығын дамытуға бағытталған түрлі бағдарламалар болғанның өзінде де ө, бізде ө, мәселен алдарыңызда көріп отырғандай он жылдың ішінде отбасылық бизнесті яғни ауылдың жекелеген адамдарының отпа, мал шаруашылығын көбейтуіне солар арқылы көбейтуге аса бір жағдайдың болмай отқанын көріп отырмыз дегенмен де қазір соңғы кездегі жер реформасының жүргізілуі осы мәселені шешуге біршама ақпал етіп жайылымдық жерлердің артуына адамдардың көптеп мал ұстауына әсіресе жазғы уақыттарда мал ұстауына сол арқылы өзінің ішкі сұранысын қанағаттандыруға жол ашылатын осы жер реформасындағы түрлі қолдаулардан көруімізге болады деп ойлаймын қазақстан соңғы жылдар, жылдардағы сиыр еті бойынша әлемдік нарықта өз ролін жақсылап алды мынау сыбаға бағдарламасы бойынша өте жақсы мәселен несиелер беріліп отыр сол несиелердің арқасында біздің шаруалар өздеріне ыңғайлы пайызда несие алып мал басын асылдандыру бойынша жақсы жұмыстар жүргізіп жатыр мен осы зерттеулер барысында біздегі мал санының қаншалықты деңгейде асылдандырылғанын байланысты әлі мәлімет таба алмадым барлық интернет ресурстарын ақпарат құралдарындағы және тиісті мемлекеттік органдардың ақпарат мүмкіндіктерін зерттеу қарастырғанымда қазақстандағы мал басының қаншалықты асылданғаны туралы нақты мәлімет көре алмадым дегенмен де мына сыпаға бағдарламасы бойынша жүргізілген қолдаудың арқасында қазақстан екі мың тоғызыншы жылы әрине ә, мәселен ә, алдағы ә, ең алғы ә, қатардағы канада ә, австралия уругвай ә, португалия ә, сияқты мемлекеттермен салыстырғанда қазақстанның әлемдік ә, нарықтағы үлесі өте өте аз болғаныменен ә, бұл да ә, қазақстанның сондай жақсы оң бағыттағы тізімдерге қосылуы бұл да бұл да осы бағыттағы тиісті мемлекеттік органдарының жұмысының шама деңгейдегі жақсы ілгерілеп жүргізіліп жатқанын көруге болады біздің негізінен алғандағы көптеген ө... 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 ө ішкі мәселедегі біздің негізгі мәселенің бірі ол мына шетелдік компаниялардың мәселен 2018 жылға дейін бір қарапайым ғана мысал кипси ә, тек мә... қана өзінің ө... жаңағы шикізатын ө... ө... қажетті ө... ъ... дүниелерін ол ө... америкадан жеткізеді ал америкадан жеткізген ә, мәселен 190 тоқсан ә, мың тонна еттің тек қана жетпіс пайыз жетпіс пайызын кифсидің жеткізгенін осы арқылы да олардың әлі де сыртқы жаңағы шикізатқа сұраныс артып қазақстандық ә, шикізатты өздеріне қажетті деп және сапасы жағынан түрлік жағынан қажетті деп таппай отырғаны бұл салада да біздің кемшілік түсіп жатқан ә, жағымызды көрсетеді дегенмен де қазақстан осы мәселені алдын алу мақсатында қазір ә, шығыс қазақстан орталық қазақстан аймақтарында ә, тауық етін өндіретін фирмалар салып жатыр ә, олардың алғашқылары іске қосылды қосылғанның өзінде де ә, жақсы деңгейі әлі ішкі сұранысты өтеп осындай халықаралық компаниялардың талабына сай стандарттарына сай өнімдерді беруге әлі де қауқарсы болып отыр дегенмен де олардың ішкі нарықты өтеуге ә, бір шамада өзінің үлесін қосқанын көруге болады Ө, біздің ө, сонымен қатар экспорттағы экспорттағы ең негізгі үлкен ө, жақсы дүниелеріміздің бұл, бірі бұл жаңағы сиыр еті бойынша мына алдыларыңызда көріп отырсыздар 2013 жылы мен 2019 жылды салыстырған кезде ө, бір біршама деңгейде өте жақсы жұмыстар жақсы нәтижелерге қол жеткізгенімізді көруге болады қазақстанның негізгі ә, жаңағы ет өндіруші яғни сиыр етін ірі мүйізді хайуандардың жаңағыдай несін ө, етін өндіруде қазақстанның ө, тараз ө, алматы облысы түркістан облысы және де ақтөбе облыстары өндіру арқылы сол жақта жақсы бұл жұмыстар қолға алынып негізінен осы аталған аймақтар өздерінің шикізаттарын шығыстағы көршіміз қытайға экспорттауға біршама деңгейде жақсы жолға қойғанын көріп айтуымызға болады мәселен 2018 мың қазақстан біршама деңгейде экспортты экспорттау арқылы отыз екі тоннадан астам ет экспорттап оның жетпіс сегіз миллион доллардан ақша табыс тапқан болса оның ішіндегі 19 тоннасы он тоннасы сиыр етінен түскен сиыр етінің үлесінде және де қазақстанның ел экономикасында белгілі бір деңгейде түрлі жақтан ықпал еткен ол еуразиялық экономикалық одақ мықты экономикалық әсіресе ауыл шаруашылығы бойынша мықты экономикалық күш қуатын сақтап қалған ол ресей мен белоруссияның мен бірге тең құқықта одақ құрып және де сол ішінде барынша күшін қайратын көрсетіп қазақстан сиыр етін үлесінде еуразиялық экономикалық одақта экспорттауда әрине өте төмен дәреже көрсеткенмен қой еті бойынша экспортта үш мемлекеттің ішінде айтарлықтай жақсы нәтижеге көрсетіп отыр сон, сон, бұның бір жақсы айғақ дәлелі есебінде қазақстан соңғы жылдары ө, жос, жоспарланған ет өндіру мәселесін ө, 1 миллион тоннадан астам ө, асыруды көздеген яғни алдағы он жылдың ішінде қазақстан үкіметі ел қазынасынан екі де миллиард осы арқылы табыс табуды көздеп, көздеп отыр Бұл ған байланысты қазақстанның түрлі сарапшылары бұл мүмкіндікке жетудің екі ұдай пікірде себебі соңғы уақытта қазақстандағы әсіресе екі мың жиырма ауыл шаруашылығындағы табиғаттың түрлі қолайсыздықтары бұл мүмкіндікке жетудің өте қолайсыз болатынын айтып отыр осы тұста айта кететін бір мәселе соңғы 2021 мың жылдары қазақстандағы ауыл шаруашылығы өнімдерінің бағасы біршама деңгейде тіпті кейбір кейбір өнімдер жүз пайызға дейін қымбаттағанына қарамай ет мәселесінде қазақстан өзінің орнын Қазақстан ішкі нарығындағы ет саудасындағы баға өз қалпында тіпті 2021 жылдың үшінші төртінші тоқсандарында ә, ет бағасының бір жиырма жиырма бес алдыға тартып оған нақты дәлелдермен көрсетіп отыр ә, жаңа алдындағы мәселе бойынша тағы да көрсететін болсақ өн, қазақстан өзінің экспорттау экспорттау бойынша өз ө, алға қойған нақты нәтижелері бойынша ә, дүние ә, дүни жүзінде өзінің орнын алып ә, тіпті алыс мемлекеттерге де ә, жақсы жақсы ә, халықаралық стандарттар негізінде ә, өнімдер ұсына, ұсына бастады мына алдыларыңыздағы ә, таблицадан көріп байқауларыңызға болады қазақстанның бұл тұрғыдағы негізгі ет тұтынушылары есебінде мәселен өзбекстан соңғы 15-20 жылдың ішінде қазақстанның тұрақты ет тұтынушысына айналды тіпті иран мемлекетіменен де жақсы қарым қатынас орнатылды ет экспорттауында қазақстанның сиыр етін экспорттауында араб әмірліктерінде де қазақстанның ет мәселесінде өте жақсы экспорттық сауда жолы жолға қойылған келесі айтатын мәселеміз қазақстан соңғы жылдары өзінің ет үйрету ет өндіру мәселесінде жақсы жетістіктерге жеткен көруімізге болады өзінің ішкі сұранысын қазақстан түрлі деректердің ең оңтайлысында оң мәселен кейбір өнімдерде мәселен қой етінде толықтай ішкі өнімдерді өтеп отыр дегенмен де сырттан алып келінетін еттің де бар екені айтылады ол қазақстанның жер көлемінің үлкен болғандықтан шығыстан батысқа батыстан шығысқа тасығаннан көрі шетелден импорттау арқылы сол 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 бойынша ә, дамытуға болатынын айты, айтып отыр ә, және де ә, мәселен қазақстанда соңғы ә, соңғы жылдардың ішінде жиырмадан ә, астам құс ә, зауытының салынғаны ә, сол құс зауытының ә, салынып ол қазақстандағы ә, ішкі сұраныстың алпыс ә, пайызға жуығын ә, толықпен қанағаттандырып отыр ә, бұл дегеніміз алдағы уақытта қазақстан өзінің тауқ, ақ етте ішкі сұранысын толық өтеумен қатар т өтеу арқылы 300 жүз тоннаға дейін ет жеткізілетіні осы алдағы екі жылдың ішінде күтілі, күтіліп отыр ал 2027 жылға дейін қазақстанның тауық етін өндіру мәселесі бойынша экспортқа шығуды да көздеп отыр сондықтан жалпы көлемі жүз жеті жүз тоннадан астам ет ақ ет тауық етін өндіру бойынша да жақсы нәтижеге жетілетіні көрсетіліп отыр ксро кейін мәселен қазақстандағы мал шаруашылығының мал басының саны мүлдем ө, тіпті кейбір мал басының саны отыз пайызға дейін ө, төмендеп азайып кеткеніне қарамай соңғы жылдардың ішінде алдарыңызда көріп тұрғандай ө, мал шаруашылығында жекелеген малдардың басын көбейту арқылы оны асылдандыру арқылы ө, жақсы ө, нәтижелерге қол жеткізгенін көруімізге болады Ә, сонымен қатар ә, қазақстандағы өткен жылы мәселен республика көлемінде ә, жақсы 930 жалқы барлық барлық ә, ә, хайуандарды малдардың өндірілген етті санағанның өзінде 930 жүз мыңнан астам ет өнімдерін өндіріп ішкі сұранысты орындау арқылы және де сыртқы экспорттау арқылы да біршама жетістікке жеткен соны топарлайрақ соңғы нәтижесін сөйлейтін болсам қазақстанда бұл шаруашылықта жақсы істер атқарылып алдағы уақытта бұдан да жақсы нәтижелерге қол жеткізіледі деген ойда ә, назарларыңыз үшін рахмет Әп, Әп,